саламатсыздар ма? Біздің келесі сабағымыздың тақырыбы Джоулианс заңы. Балалар, өле Джоулианс заңы туралы айтардың алдында біз мына ұғымдарды тоқтап кетейік, бұрыннан білеміз. Бұл ұғымдарға тоқталып кетпеске болмайды. Электр тоғы дегеніміз жалпы ол электр зарядтың электрлік қозғалысы. Екен білеміз, е? Токтың бағытына оң таңбалы зарядтардың қозғалу бағытын қабылдайды. Электр тоғының сандық өлшемі, яғни И әрпімен белгіленетін ток күші, ток күші қарастырылып отырған беттен өте аз уақыт аралығында өтетін ДК зарядының осы уақыт аралығы ДТ қатынасына тең скаляр физикалық шама. Яғни E деп отқанымыз тең болады ДК бөлінген ДТ. Ток күшінің өлшем бірлігі ампер. Қарастырылып отырған беттердің әртүрлі нүктелерінде электр тоғының бағытын және осы беттер бойынша ток күшінің таралуының сипаттау үшін токтың векторы, векторы деген енгізіледі. Кез келген S бет арқылы өтетін ток күшінің тығыздығының ағыны ретінде анықталады. Яғни E тең болады интеграл S векторы ds. Мұндағы ds деп отырғанымыз бұл n вектор бөлінген ds. N вектор, мұндағы n вектор деп отырғанымыз бұл ds алтаншасына нормальдың бірлік векторы. Электр тоғының тығыздығы деп қарастырылып отырған нүктеде бағыты электр тоғының бағытымен дәл келетін және сан жағынан ток бағытына ортогональ беттің аз элемент арқылы өтетін ДИ ток күшінің осы элементтің ДС ауданына қатынасына тең G векторына тең. Яғни бұл осы айтқанымызды формуламен сөйлейтін болсақ, яғни G тең болар DI бөлінген DS индексінде мына перпендикуляр деген белгі тұр. Жаңағы ортогонал бетті білдіретін белгі. Өткізгіштің S көлденең қимасына перпендикуляр ағатын тұрақты ток үшін G E бөлінген S дейміз, бұл тұрақтылығы үшін. Айтып өту керек болып тұр мұнда. Ал егер DT уақыт ішінде өткіштің көлденең қимасы арқылы DQ, яғни элементар зарядымыз тең болса міне, қарауқандай N, E, орта жылдамдық бөлген S, DT, заряд тасылады. Мұндағы N, E және мына орташа кейбір жылдамдық, бұлар концентрация және заряд E деп отырғаны, анау зарядтардың реттілген қозғалысының орташа жылдамдығы сәйкесінше. Онда ток күшін біз былай өрнектеп алуымызға болады, иә? Жоғарыда айтылып өткен E ДК по ДТ, ДК-дың ДТ-ға қатынасы тең болады. Концентрация көбейтілген, заряд көбейтілген орташа жылдамдық, яғни зарядталды ерткен қозғалысының орташа жылдамдығы көбейтілген S. Ал ток тығыздығын сәйкесінше былай өрнектеп болады, жоғарыда мәнді ескере отырып ток тығыздық векторы, бұлар
концентрация көбейтілген, заряд көбейтілген, осы зарядтардың реттелген қозғалысының орташа жылдамдығы. Ток тығыздығының өлшем бірлігі, яғни формулаға қарап біз айталамыз, иә, ампер бөлінген метр квадрат. Яғни мынау аудан болғандықтан метр квадрат. Енді бұлдар, құрметті студенттер, бөгде күштер деген ұғымға тоқталып кетейік, бұрынымызды білеміз. Яғни біз бұны физика курстарынан білеміз. Электр тоғының пайда болуы және өмір сүруі үшін оған не қажет? Оған қажетті мына екі жағдай екен. Біріншісі, электрлік қозғалуға қабілетті еркін ток таситын зарядталған бөлшектердің болуы, энергия толтырып отыратын қандай да бір электр өрісінің болуы. Яғни екі жағдай, электрлік қозғалуға қабілетті еркін ток таситын зарядталған бөлшектердің болуы және энергия толтырып отыратын қандай да бір электр өрісінің болуы. Бөгде күштердің әсерінен ток көзі ішінде электр өрісінің бағытына қарсы электр зарядтары қозғалады. Яғни ток көзі ішінде электр өрісінің бағытына қарсы электр зарядтары қозғалады. Оның әсерінен тізбе күштерінде потенциалда айырымы ұсталып тұрып, тізбекпен тұрақты ток жүреді. Яғни бұл қарсы электр зарядтарының қозғалу себебі ол бөгде күштердің әсерінен екен. Электр қозғалушы күші және кернеу. Біз оны физика курстарынан білеміз. Бірлік оң таңбалы зарядты орналастырғанда бөгде күштердің жасайтын жұмысымен анықталатын физикалық шама тізбекте әсер ететін электр қозғалушы күшін береді. Яғни эпсилон тең болады а бөлінген q 0. Бұл жұмыс ток көзінің жұмсайтын энергиясының есебінен жасалғандықтан эпсилон шамасын тізбекке қосылған ток көзінің электр қозғалушы күші деп атауға болады. Электр қозғалушы күші потенциал сияқты вольтпен өлшенеді. Тізбектің бөгде күштер әсер етпейтін бөлігін біртек деп атайды. Ток таситындарға бөгде күш әсер ететін бөлігін біртекті емес деп атайды. Тізбектің тұйық бөлігінде Q0 зарядын орналастыру кезінде бөгде күштердің жұмысы, яғни А тең болады тұйықталған тұйық интеграл F вектор бөлінген dl. Енді бұл жерде күшті кернеу зарядтар арқылы өрнектеп барып жататын болса, ол жерде тұрақты шамалы интегралдан шыға жіберіп, мына көріп отырған тұйық интегралды алуымызға болады. Яғни Q0 көбейтілген тұйық интеграл E көбейтілген dl векторы. Осыдан тұйық тізбекке әсер ететін электр қозғалушы күш бөгде күштің өрісінің кернеулігінің циркуляция векторы болып табылатын болады. Яғни эпсилон тең болады тұйық интеграл кернеулік векторы dl векторы. Сонымен тұйық контуру үшін бөгде күштің кернеулік циркуляциясы нөлге тең емес. Сондықтан бөгде күштің өрісі потенциалды өріс болмайды. Енді тізбектің бір бөлігінен екінші бөлігіндегі әсер ететін электр қозғалушы күшті өрнектейік. Ол, яғни тізбектің эпсилон бір бөлігінен екінші бөлігіне тең болады. Интеграл, яғни шектер сол
екі аламыз. Бұл көрнеу кернеуі көбейтілген диод векторы. Егер де кузов зарядқа бөгде күште сонымен бірге электростатикалық күш әсер етсе, онда қорытқы күш былай болады. Қорытқы күш отқанымыз, яғни мына күштердің қосындысына тең. İki küştüğün ya, bugün küş, şimdi elektrikler küştüğün eserden. Yani bu nereye kirli bir bölümse, jorda, jorda formularda eskerip, bunda bizim konu öğretilgen, na iki kirli ürünün kosması olacak. Şimdi arkaya, olsa menderde biz, jumusta koyatım olsa, jorda biz jumusta bağına kosetken biz, bu A, şimdi bu jorda bir de iki nüktüğün aralı olalıktan, мына интегралға, жоғарыдағы интегралға біз шектеу қоямыз. Яғни бұл жерде анықталған интеграл а 1-де 2, q 0, интеграл 1-ден 2-ге дейін, кернеулік вектор, көбейтілген диод векторы қосылған. Яғни мына мәнді қойып, біз 1-ден жақтан ашып жіберіп жатырмыз. Яғни интеграл әрбір өзіне жазылады. q 0, 1-ден 2-ге дейінгі кернеулік вектор көбейтілген диод вектор. Енді мынаны байқап отырсақ, 1-ден 2 диод диодтың орнына біз мынаны эпсилон 1-де 2-ні аламыз. Ал бұл жерде как раз интегралды шектерін қойып ашып жазатын болсақ, онда бұны көбейтілген Фи бірінші минус фи екі болады. Яғни бұл потенциалдар айырымын береді. Сонда тұйықталған тізбектегі электростатикалық күштің жұмысы нөлге тең. Сондықтан а тең болады кюға көбейтілген эпсилон деп жазуға боламыз. Енді бірінші және екінші бөліктегі кернеу дегеніміз сан мәні жағынан берілген тізбек бөлігіндегі бірлік 10 зарядты орналастыру үшін электростатикалық және бөгде күштерді жасайтын жұмыстарының қосындысына тең физикалық шама екен. Оны біз мына формуламен өлшеп жазатын болсақ, яғни U 1-де 2 бұл A 1-де 2 бөлімін Q 0 немесе жоғарыда өрнектер ескеріп, фи минус фи екі қосқан эпсилон 1-де 2 деп жазуымызға болады екен. Кернеу түсінігі потенциалды айырымның жинақтап қорытылған түсінігі. Егер тізбек бөлігінде ток көзі болмаса, бөлікте электрқосылғыш күш әсер етпейді. Бөгде күштер жоқ. Онда тізбек күштарында кернеу потенциалдар айырымына тең. Токтың жұмысымен қуатына тоқталып кеткен дұрыс болады. Әрі қарай электр тізбегі бойымен Q зарядты орналастырғанда кулондық және бөгде күштер жұмыс жасай бастайды. Кедергісі R ұштарына U кернеу түсірілген бір текті өткішті қарастырамыз. Яғни DT уақыт ішінде өткішінің қимасы арқылы DQ заряд и DT заряд басылады. Бұл мына алдыңғы формулада біз зарядтарға қойсақ тоқтың анықтамасына. Өрістің екі нүктесінің арасында кулон зарядын орналастыру жұмысы мынаған тең. Яғни элементар жұмыс DA тең болады U DQ. Енді бұл DQ-дың орнына жаңағы E DT-ні қоятын болса, әрі қарай өрнектейтін болса, Ом заңының іске болды, бізде мұнда U квадрат бөлінген R DT болады. Яғни A 1-де 2-ші жұмыс Q 0 бөлінген DT. Бұдан тоқтың қуатын өрнектейік. Тоқтың қуаты бізде қуат тетқамыз белгілі уақыттың ішінде істелген жұмыс. Яғни A бөлінген DT. Бұны әрі қарай біз өрнектейтін болса жоғарыдағы формула дейді, мына U көбейтілген I болады.
сүйін болын әрі өліктейтін болсақ, 2 одақ бер, немесе 10 одақ бер деп жазамамыз. Яғни, егер өлшемдері үйдік ампер, кедергілік 10 болса, онда жұмысымыздық жоғы және қуаттық қуатты. Тоқ жұмысының жүйеден тыс бірліктері ватт сағат, киловатт сағат сол сияқты. Бір ватт тоқтың, бір ватт сағат дейміз, қуаты бір ватт тоқтың, бір сағат жасайтын жұмысы. Бір ватт сағат дейміз, 3600 ватт бөлінген секунд. Бұл 36 бөлінген қажет жоғы. Бұл бізде, бұны білу бізге өмірде қажет себебі, бізге электр энергиясын қаншалықты құртқанымызда ай сайын біз ақша төлеген кезде келіп отырады бізге квитанциялар. Сол кезде қанша ватт сағатты жаққанымызды қарау үшін біз осы білімімізге сүйенуіміз керек. Енді ары қарай Джоуль Ленц заңына тоқталайық. Осы жоғарыдағы қарастырылған біліміздің арқасында Джоуль Ленц заңын біз өтей аламыз. Джоуль Ленц заңы тоқтың өткізгішпен өту кезінде тоқ тасушылардың өзара және ортаның кез келген басқа бөлшектерімен соқтығысу салдарының энергияның шашырауы болады. Егер тоқ қозғалмайтын өткізгіштен өтсе, онда барлық жұмыс өткізгішті қыздыруға жұмсалады. Яғни Д элементтер жұмыс жасалынса, ол ДКУ элементтер жолының бөлінуіне жұмсалады. Энергияның сақталуы заңы бойынша осы екеуі теңестіреміз. Яғни ДА тең ДКУ, ДКУ деп отырамыз ол. Яғни мына жоғарыда айтқандарымызды ескерсек, ол ИУ бөлінген ДТ, яғни ДА-ның мәні ол он заңын ескеріп И квадрат М ДТ деп аламыз, әрі қарай У квадрат М ДТ деп аламыз. И тұрақты тоқтың әсерінен электрлік кедергісі өткіштің барлық көлемі бойынша нөлден Т-ға дейінгі уақыт аралығында бөлінетін Q жылу мөлшерін алдыңғы өрнекте интервал арқылы таба аламыз. Яғни Q кем болады нөлден Т-ға дейінгі И квадрат R ДТ. Бұны анықтау интегралдың шектерін қойсақ И квадрат R ДТ-ны тауып алу қиын емес. Яғни Джоуль Ленц заңы интегралдық формада тізбектің бөлігінде тұрақты электр тоғымен бөлінетін жылу мөлшері тоқ күшінің квадратының оның өту уақытына және осы тізбектің бөлігінің электрлік кедергісіне көбейтісіне тең. Өткізгіште ДВ, ДС, ДЛ, яғни бұл цилиндрлік көлемді бөліп аламыз. Цилиндр өсісі тоқтың бағытымен дәлгеліп, бұл көлемнің кедергісі біз физикадан білеміз. R, бұларды меншіктік кедергі, және ДЛ бөлінген ДС. Джоуль Ленц заңы бойынша осы көлемде дата уақыт ішінде бөлінетін жылу мөлшері, яғни ДК тең болады И квадрат РДТ, оны мына тоқты қызға бөлінетін болсақ ЖДС квадраты ДТ, одан мына жоғарыдағы мәндерді қоятын болсақ, яғни көлем цилиндр деп қарастырдық, мына ДС деп осының бәрін қарастырып орнына қоятын болсақ, онда РО Ж квадрат ДВ ДТ екенін алу қиын емес. Тоқтың меншікті жылу қуаты дегеніміз уақыт бірлігінде көлем бірлігіндегі бөлінетін жылу мөлшері. Яғни меншікті жылулық мына жерде W деп болады, ДК бөлінген ДВ ДТ. Жоғарыдағы өрнектерді ескеріп бұны РО Ж квадрат деп жаза аламыз. Ом заңының яғни дифференциалдық формасы ол бізде G тең болады гамма бөлінген E, және ро тең болады бір бөлінген гамма анықтаманы пайдаланып
дифференциалдық формадан джоуленсан алады екеміз. Ол W үлкен болады. Жоғарыдағына 2 логарифм кескірсе, яғни ро g квадрат тең болады. Арада g-тің орнына g-тің орнына 1 бөлінген гамманы қоятын болса, сонда ол 1 бөлінген гамманы квадраты болып кетеді де, ол гамманың бөліміндегі гамма алдында гамма квадраттың рөлімен қысқарып, гамманың өзі ғана қалады. Сол кезде гамма көбейтілген е квадрат. Электр тоғының жылулық әсері жарықтандыруда, қыздыру шамдарында, электр дәнекерлеулерде, электр қызғыш приборларда, тағы басқа да пайдаланылады. Оны біз күнделікті өмірде көріп жүрік. Яғни қарапайым үтікті алсақ та, кемітік дегенде электр тоғын біз тоққа қосамыз. Осы кезде бөлінетін жылу, осы джоулленс заңының арқасында біз жылу бөлінеді. Сол арқылы біз киімдерді үтіктейміз. Немесе қызбалдар мысалы шаштарына бұйралайды, шаштарын кептіреді. Сол кезде де осы электр құрылғылардың бәрі жұмыс жасауы джоулленс заңына тікелей бағынады екен.